Мемлекет басшысының Қазақстан халқына жолдауының әлеуметтік еңбек саласындағы негізгі бағыттарын халыққа түсіндіру мақсатында еңбек және халықты әлеуметтік қоғам министрлігінің бастамасымен еңбек ұжымдарында ақпараттық түсіндіру жұмыстары басталды. Осындай кездесулердің бірі Екібастұз қаласында да өтті. Павлодар облысының жұмыспен қамту, үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшысы Альмира Дюсупова қатысушыларға отбасының цифрлық картасы туралы хабардар етті. По работе цифровой карты семьи. Бұл кездесу Екібастұзда алғаш рет өтіп отыр. Себебі 2025 жылдың 1 қаңтарынан бастап отбасының цифрлық картасы толық режимде жүргізіледі. Кездесу ауылдық округ әкімдері, жұмыспен қамтуды үйлестіру басқармасының басшысы, мемлекеттік органдардың өкілдерінің қатысуымен өткізілді. Кездесуде отбасының цифрлық картасы және азаматтарды әлеуметтік қолдаудың қосымша шаралары арқылы мемлекеттік қолдау шаралары айтылды. Қатысушылар өздерінің қызықтырған сұрақтарына жауап алды.